Армысыздар, эфирде Көкше ақпарат, студияда мен Тұмарым Бабасанова, сурдо аудармада Әсем Жомарт қызы. Әзірге алда көретіндеріңіз. Мамандар латын әліпбиіне қатысты келелі кеңес өткізді. Бұл туралы сәлден соң мен Ерболат Серікбай айтып беремін. Облыстық мемлекеттік қызмет істері жөніндегі департамент ұйымдастырған шара жайында толығырақ мен Айгүл Бекетқызы сәлден соң баяндайтын боламын. Тұрмысы төмен отбасыларға және мүмкіндігі шектеулі жандарға мемлекет тарапынан әлеуметтік көмек көрсетудің маңызы зор. Сондықтан халықтың өмір сүру сапасын арттырудағы жұмыстарды жалғастыру қажет. Нұр Сұлтан қаласының әкімін қабылдаған президент Қасым-Жомарт Тоқаев осылай деді. Сондай-ақ мемлекет басшысы Алтай Көлгіновке қаланың инженерлік желілерін нығайтып, кәрі желілерін жаңарту жөнінде нақты тапсырма берді. Ал қала әкімі президентке мектептер, ауруханалар мен емханалар, жеңіл атлетика стадионын салу және Қазақ драма театрының құрылысы жөнінде баяндады. Сондай ағордадағы республикалық бюджеттің қолдауына тәуелді квазимемлекеттік компаниялар мәселесі көтерілді. Қасым-Жомарт Тоқаев есеп комитетінің төрағасы Наталья Годунованы қабылдап, бұл саладағы кемшіліктер мен өзекті мәселелер көтерілді. Наталья Годунова экономикадағы квазимемлекеттік сектордың үлесі әлі де азаймай тұрғанын, сондай ақ сатып алулар кезіндегі рәсімдеуде ашықтық жоғын айтты. Сондықтан квазимемлекеттік сектордағы кейбір компанияларды жабу ұсынылды. Қабылданған шараларды егжей-тегжейлі түсіндіріп, халықпен дұрыс диалог жүргізу қажет. Елбасы премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжановты қабылдап, бірқатар тапсырма жүктеді. Нұрсұлтан Назарбаев әсіресе денсаулық сақтау, білім беру, жұмыспен қамту салаларын дамытуға бағытталған бағдарламаларды іске асыруда маңызды міндеттер тұрғанын атап өтті. Осы орайда Ералы Тоғжановқа сенім артатынын жеткізді. Екі облыста жұмыс істедім. Ассамблеяда бірнеше жыл, аппаратта біраз істедім. Мына кәсіподақта да көріп шықтың біраз жерлерін, сондықтан тәжірибем бар. Қытайдың Хубей провинциясына коронавируспен күрес үшін 32 мың медицина маманы жіберілді. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының делегациясы Бейжін қаласы мен Гуандун, Сынчуань провинцияларына барып, қауіпті инфекцияның таралуына байланысты тергеу жүргізді. Және де осы эпидемияға байланысты Қытайда парламенттің жыл сайынғы сессиясын наурызда емес, одан кейін өткізу мәселесі қарастырылып жатыр. Соңғы мәліметке қарағанда Қытайда бұл вируспен байланысты пневмониядан 1770 адам қайтыс болды, ал оны жұқтырғандар 70500-ден асып отыр. Сонымен қатар коронавирус жер шарының барлық континенттеріне жетіп, Қытайдан тыс жерлерде 500-ден астам адамнан табылып, 5 адамның өмірін қиған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысы Мюнхен конференциясында мәлімдегендей, жұмбақ дерттің әлемде әрі қарай қалай өршейтінін дәл қазір болжап айту қиын. Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев халыққа арнаған жолдауында көпшілік көкейіндегі бірқатар мәселелерді қозғап, соған сәйкес міндеттемелерді атап өткен болатын. Қолға алынып жатқан білім беру сапасын жақсарту, ұстаздар мәртебесін көтеру бастамалары әсіресе педагогтар үшін үлкен серпіліс болды. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев халыққа үндеуінде білім беру сапасын жақсарту мәселесіне ерекше тоқталған болатын. Білімді ұрпақ тәрбиелеу ұстаздар мәртебесінің көтерілуіне тікелей байланысты екені белгілі. Қазіргі таңда педагог мәртебесі туралы заң қабылданып, мұғалімдерге ерекше көңіл бөлінуде. Нам педагогам очень приятно осознавать, что в этом году... Бізге педагогтар үшін 2020 жылы ұстаздар мәртебесі туралы заңның қабылданғаны өте қуанышты. Көтерілген заңнамалар көңілімізден шығып отыр. Бұл жастар үшін де тиімді. Олар ғылымға бет бұруда. Жалақы көтеріліп жатыр. Жастардың магистратураға түсуге де ынталары да жоғары. Жастардың білім алуы болашаққа сапалы мамандардың шығуын қамтамасыз етеді. Осы орайда жолдауда білім мәселесінің көтерілгені қазақстандықтарды айрықша қуантты. Ал ұстаздар қауымының президентке айтар алғысы зор. Міне осы жарлықтың барысында көптеген ұстаздардың қуанышы жоғары көтеріліп жатыр. Өйткені мұғалім мәртебесі туралы заң, мұғалімдердің біріншіден жалақысы өсіп жатыр. Содан кейін бар олардың статусы көтерілді. Сол секілді балалармен жұмыс жасау жолдары кішкене дұрыс ұйымдасқан жолмен жүріп жатыр деп ойлаймын. Өте осы ұстаздар атынан өте зор қуанышымды білдіргім келеді. Ел болашағы білімді жастардың қолында. Жолдауда көрсетілген тапсырмадан әрі бағдарламаларға дейінгі барлық тармақтар қазақстандықтардың мүдделерін қорғауға және олар үшін қолайлы жағдай жасауға негізделеді. Тұмар Бабасанова, Сабырбек Шерезданов, Жахангер Мұхамбетов, Көкше ақпарат.
Тұңғыш президент елбасының ұлы даланың жеті қыратты тағылымы мол мақаласы қалың қазақтың рухын асқақтатқан маңызды бағдарлама. Саяси құжатта ұлтымыздың тамыры тереңге бойлаған тарихына және әдебиеті мен мәдениетіне қатысты көтерілген тың бастамалар мен нақты ұсыныстар әр қазақстандықты жаңа ізденістер мен бастауларға жетелері сөзсіз. Елбасының аталмыш мақаласы ұлттық сананы селт еткізер тағылымды мағынаға тола. Ұлттық танымның болашақтағы дамуы мен нық қалыптасу үндеттеген мағлұматтарға бай мақала зор мақсатты көздейтін анық. Осы ретте қазіргі өскелең ұрпақ атадан балаға мирас болып қалған салт дәстүрлерді ұлттық құндылықтарды саналарына сіңіру керек. Ұлы даланың жеті қыры мақаласы бойынша біз өткенімізді қайтадан еске алып, өткенімізді еске түсіріп, қайтадан жаңғыруымыз керек. Осы мақсатта қазір смартфонға телмірген телевизор мен телефонның экранынан шаршаған балаларға бақытты балалық шақ керек. Ал ол үшін біздің өзіміздің ата-бабамыздан қалған асықпен ойнау таптырмайтын құрал деп білеміз. Елбасы бағдарламалық мақалада көшпенділер өркениетінің негізгі бесігі Алтай екенін, таңғажайып аң стилін, атқамыну дәстүрі сияқты өзекті тақырыптарда ашып көрсетті. Тұңғыш президент өз сөзінде төл тарихын білетін, бағалайтын және мақтан ететін ұрпақтың болашағы зор болатындығын атап өтті. Сондықтан бұл бүгінгі болмысымызды сараптап, болашағымызды бағамдауға арналған құнды құжат екені даусыз. Ұлы даланың жеті қыры мақаласын өте қатты қолдаймын. Маған жағын не себепті десеңіздер, өйткені мысалы әр халықтың өзінің баяғыдан бері келе жатқан құндылықтары бар. Және де ол құндылықтар мысалы қарапайым римді алатын болсақ, олар өз құндылығын қатты бағалайды, қатты әлемге көрсетеді, яғни жариялай алады. Дәл сол сияқты біздің мемлекетіміздің құндылықтары, яғни біздің халқымыздың көптеген ерекшеліктері бар. Және де осы ерекшеліктерді әлемге өзіміздің халқымызға танытатын ол осы жеті Ұлы даланың жеті қыры мақаласы болып табылады. Ұлы даланың ұлы есімдерін ардақты тұту, әрі олардың көркем туындыларын жалпақ жұртқа кеңінен таныту жағы мақаланың өзегіне айналған, яғни ұлы қайраткерлердің көркем әдебиеттегі ерекше образы, жазып қалдырған құнды мұрасы бүгінгі жас ұрпақтың бойына жігер беріп, жаңаша көз қарас қалыптастыратыны сөзсіз. Абзал Азаматұлы, Ермек Махметов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Елбасы тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың әлеуметтік бес бастамасы елдің әлеуметтік жаңғыру жолындағы жасалған ауқымды қадам. Бағдарламалық құжатта атап көрсетілген мақсат міндеттердің бірқатары қазірдің өзінде жүйелі жүзеге асты. Әлеуметтік бастамалардың әсіресе жастарға бағытталуы жаңа мүмкіндіктерге жол ашып отыр, дейді ақмолалықтар. Елбасы бастамасының игілігін қарапайым халық көре бастады. Әуелі баспаналаудың жаңа мүмкіндіктеріне жол ашылды. Ал жалақысы төмен жұмысшылардың салық жүктемесі азайтылып, жеңілдетілген шағын несие беру ісі қолға алынды. Мұнымен қоса студент жастардың жатақханадағы жағдайын жақсарту, жоғары білім алудың қолжетімділігі мен сапасын арттыру мәселесі көзделді. Бұл тұрғыда елдегі білім гранттарының саны 20 мыңға ұлғайтылып, 2022 жылға дейін студенттердің жатақхана тапшылығы мәселесін толық шешу туралы мақсат міндет жүктелді. Сондай-ақ бағдарламалық құжатта солтүстік өңірдегі елді мекендерді 2025 жылға дейін газбен қамтамасыз ету бағытындағы жұмыстар жүйелі түрде жүзеге асу үстінде. Мысалы, студенттерді жатақханамен қамтамасыз ету, біздің облыста да ол игі бастаманы қолға алып, алла жазса құрылысы басталып жатыр. Одан кейін елді мекендерді газбен қамтамасыз ету және де жеңілдетілген несие түрлерін қарастыру. Осы ең өзекті мәселелер деп ойлаймын алға қойылған. Және осы іске асатынына мен де өзім сенімді білдіремін, құптаймын. Елбасы ұсынған әлеуметтік бес бастама тұтас қазақстандықтардың мұң мұқтажы мен әлеуметтік жағынан қорғалуына үздіксіз көңіл бөлетіндігін көрсетті. Елбасымыз, тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бес бастамасын осы біз әрқашан қолдаймыз, өйткені бұл жастарға арналған, жастарды әрқашан қолдауға арналған. Оның мысалға алатын болсақ, мынау жатақхана берілуі жастарға, одан кейінгі әлеуметтік көмек, міне барлығы осы біз жастар біздің болашағымыз, мен осыны жақсы қолдаймын. Бес әлеуметтік бастама бағдарламасында атап көрсетілген негізгі басымдықтардың бірқатары қазірдің өзінде лайықты шешімін тапты. Мәселен, аймақта 11 жатақхананың құрылысы жүріп жатыр. Жас отбасылар 7-20-25 мемлекеттік бағдарламасы бойынша жеңілдетілген баспанаға қол жеткізді. Жалақысы төмен жұмысшылардың салық жүктемесі азайтылып, шаруасын ширатам деушілерге шағын несие рәсімдеу ісі жүйеге келтірілді. Тұтастай алғанда әлеуметтік бес бастама бағдарламасы тұрғындардың тұрмысын тіктеп, жай күйін жақсартуға жаңаша серпін берді. Ерболат Серікбай, Павел Салайғап, Шоқан Таукиев, Көкше ақпарат.
Ақмола облысының экономикасына тартылған инвестиция көлемі соңғы 3 жылда 14% артқан. Өңір басшысы Ермек Маржықпаев жоба құны 105 миллиард теңгені құрайтын RG Gold компаниясының өкілдерін қабылдап, жобаға қатысты ұсыныстармен танысты. Облыста инвесторлар үшін жағымды инвестициялық ахуал қалыптасқан. Бұл тек агроөнеркәсіпке ғана емес, өндірістің барлық саласына қатысты. Оған өңірге тартылған инвестиция көлемінің жыл сайынғы артуы дәлел болып отыр. Қаржының 80%-ын бизнесмендер құяды. Бұл біздің экономикамыздың қарқынды дамуына оңтайлы ықпал етіп отыр. Сондықтан кәсіптерін өркендетем деген компанияларды қабылдап, олардың ұстанымдарын тыңдау өте маңызды. Кездесуде RG Gold компаниясының өкілдері өздерінің жоспарларын алға тартты. Оның аясында өңір экономикасына 105 миллиард теңге көлемінде инвестиция құйылмақ. Ал бұл дегеніміз жаңа жұмыс орындары ашылып, екі бірдей ауданның экономикалық тұрақтылығын қамтамасыз етуге оң ықпалын тигізеді деген сөз. RG Gold компаниясы қазірде южный және северный кен орындарын өңдеуде. Біз жылына 5 миллион тонна өнім шығаратын тау-кен комбинатының құрылысын жобаладық. Ағымдағы жылдың сәуірінде жұмысты бастаймыз деп отырмыз. Бұл Қазақстандағы алтын өндіретін үшінші ірі зауыт болмақ. Жобаның бүгінде жобалық сметалық құжаты дайын. Тек бірқатар мемлекеттік сараптамалардан өтуде. Облыс әкімі Ермек Боранбайұлы құрылысқа арналған жер телімін бөлу мен жол жөндеуге қатысты және басқа да ағымдағы сұрақтар бойынша қолдау көрсетуге дайын екендігін білдірді. Аталған жоба бүгінде аймақтық индустрияландыру картасына еніп отыр. Қазір де жобаны республикалық картаға қосу мәселесі талқылануда. Бибінұр Амырханқызы, Мәдина Смағұлова, Ермек Махметов, Көкше ақпарат. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың қазақ әліпбиін жетілдіру жөніндегі тапсырмасы бойынша өңірде ашық талқылау шарасы өтті. Оған филолог-ғалымдар мен әдіскерлер, жоғары және орта арнаулы білім беретін оқу орындарының тіл мамандары қатысты. Тақырыпты тілші тарқатады. Латын әліпбиіне көшу мәселесін 2012 жылы тұңғыш президент елбасы өзінің Қазақстан 2050 стратегиясында 2020 жылдарда іске асатын туралы атап өткен болатын. Ал 2017 жылы болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы жарық көргелі латын графикасына көшу жұмыстары мықтап қолға алынды. Осы орайда үкімет тарапынан 2017-2025 жылдарға арналған бағдарлама да әзірленді. Соның негізінде 2,5 жылдан астам жүйелі жұмыс жүргізілді. Латын әліпбиінің бірнеше жаңа жобалық нұсқасы жасалды. Президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев осы латын графикасын әлді жөнді өгерек, жүйелі өгерек, халыққа ашқандай наразылық тумайтындай болу керек, ортақ бүгірге келік дегенді кейін ұлттық комиссия арнайы топ құрылған, онда төрт салада қызмет жасайды ғалымдарымыз. Ғалымдар бүгінгі таңда латын әліпбиінің үш нұсқасын қоғамдық талқылауға беріп отыр. Республикадағы облыс пен қалаларда жаңа әліпбиді талқылау жұмыстары басталып та кетті. Алқалы жиынға қатысқан университет ғалымдары, тіл жанашырлары мен мемлекеттік тілден дәріс беретін ұстаздар қауымы ұсынылған әліпби жобасының тұрғысында өзара ой бөлісіп пікір білдірді. Бекітілген әліпбиге ішінара реттеу жүргізуде қазақ тілінің заңдылығына, әріптердің Юникод стандартына сай болуына, компьютерде танылу, оқылу тәртібіне және конвентерлерге ерекше назар аударылуда. Латын әліпбиінің үш жаңа нұсқасы жалпы қоғамдық талқылаудан кейін Қазақстан Республикасы Мәдениет министрлігі тіл комитетіне қарасты ұлттық комиссия жанындағы орфографиялық, терминологиялық, әдістемелік, сараптама және техникалық сүйемелдеу топтарының бірлескен кеңесіне ұсынылады. Кейін ғылыми негіздеме бойынша қорытынды шығарылмақ. Ерболат Серікбай, Павел Соловьев, Шоқан Таукиев, Көкше ақпарат. Өңірдің бірқатар халыққа қызмет көрсету орталықтарында құжаттардың рәсімделуі, көрсетілетін қызметтердің сапасына тұрғындардың наразылығы бар екендігі жасырын емес. Медициналық мекемелердегі ақ халатты жандарға да шағын түсіп, қызмет көрсету барысында дөрекілік танытқан. Бұл дәйектер ведомство аралық жұмыс тобының жүргізген мониторингі барысында анық болды. Қоғамдық мониторинг қорытындысын ескере отырып, ведомствоаралық жұмыс тобының өкілдері жергілікті атқарушы органдардың басын қосты. Отырыс барысында 2018 жылы Ақмола облысында мемлекеттік қызмет көрсету сапасы мен қанағаттану деңгейі 81%-ды құраған айтылды. Бұл 2017 жылғы көрсеткіштен 4%-ға төмен. Ақмола облысының әкімдігімен мемлекеттік қызметтерді көрсету сапасын қоғамдық мониторингтеуді ұсыныстарын ескере отырып, мемлекеттік қызметтерді көрсету сапасын артыру жөніндегі 2019 жылға жоспар бекітілген болатын. 14 шара қарастырылды. Сондай-ақ ауылдық елді мекендерге бару арқылы мемлекеттік қызметтерінің 259 жәрмеңкесі өткізілсе, арнайы семинарларда мемлекеттік органдардың 3500 қызметшісі оқытылған болатын.
мемлекеттік қызмет көрсету туралы бұқаралық ақпарат құралдары мен әлеуметтік желілерде 1464 материал жарияланды. Осы атқарылған жұмыстарға қарамастан өңірдің мемлекеттік қызмет көрсету сапасында кемшіліктер орын алуда. Мәселен, Көкшетау қаласы, Ақкөл мен Зеренді аудандарының медициналық қызмет көрсету мекемелеріндегі қызметкерлер тарапынан дөрекілік деректер анықталған. Бурабай ауданының емханалары мен ауруханаларында сауықтандыру мәселелері өз деңгейіне сай емес. Бұдан бөлек халыққа қызмет көрсету орталықтарында мамандардың әр мәселені өте ұзақ қарастыратындығы да айтылды. Мәселен, Егіндікөл ауданының халыққа қызмет көрсету орталығында осы мәселе өзекті. Көкшетау қаласының халыққа қызмет көрсету орталығында құжаттар тіптен дұрыс қаралмайды да. Бұланды Атбасар, Ақкөл аудандарының мамандарымен қызметке сай емес теріс қылықтар көрсетілген. Жалпы Ақмолы облысы бойынша жылына 1 миллион мемлекеттік қызмет көрсетіледі. Өткен жылы өкінішке орай сапасыз қызмет көрсету көрсеткішінің артқаны анықталды. Оның себептерінің бірі автокөліктерді тіркеуге алу қызметі мемлекеттік аппаратқа көшірілгендіктен туындап отыр. Негізінен шағымдар мен ұсыныстар. Алғыс-айтулар бойынша бізде бірыңғай қол орталығы бар. 14-14 нөмірін теріп көрсетілер мемлекеттік қызметтерге байланысты өз ұсыныстарыңыз бен шағымдарыңыз болса, хабарлауыңызға әбден болады. Жалпы мемлекеттік қызметтердің көрсетілу сапасы қоғамдық мониторинг жүргізетін арнайы институтпен анықталған. Тиісінше өткен жылы 300-ге жуық бақылау шарасы жүргізілген. Нәтижесінде мемлекеттік қызмет көрсету саласы бойынша заңнама нормаларын бұзатын 193 дерек тіркелген. Айгүл Бекетқызы, Дархан Сағын, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. 1989 жылдың 15 ақпаны ауған жерінен кеңестер одағы әскерінің шығарылған күні. Бұл атаулы күнге 31 жыл толып отыр. Осыған орай жыл сайын интернационалист жауынгерлері аллеясына гүл шоқтары қойылып, қан майданға аттанған ержүрек жауынгерлерді үнсіздікпен еске алу салтанатты шарасы өтеді. Бұл да боздақтардың ерлігіне тағзым еткендердің қарасы қалың. Оқпен отқа кеудесін тосып, көбі соғысқа табандылықпен аттанып, табытпен қайтқан ауған соғыс жауынгерлердің еңбегі мәңгі елесінде. 10 жылға жуық бөтен елдің мүддесін қорғаған Ауғанстандағы шектеулі контингент әскерлердің құрамында Қазақстаннан 22 мың жауынгер интернационалдық міндетті атқарды. Олардың 924-ті Сұрапыл шайқаста ерлікпен қаза тапса, 21 адам хабар ошарсыз кетті. Мыңдаған жігіт елге мүгедек болып оралды. Ал Ақмол өңірінен 1113 жауынгер қатысып, өкінішке орай 61 адам майданда ерлікпен өмірімен қоштасса, 3 адам із-түзсіз жоғалып кеткен. Еске алуға келіп отырған баршаңызға рахмет айта отырып, ардагерлерге денсаулық, елдің тыныштығын тілеймін. Енді ешқашан әлемде соғыс болмасын. Боздақтарды 1 минуттық үнсіздікпен еске алайық. День вывода войск из Афганистана. Сегодня праздником нам стал. Еске алу рәсіміне келген ауған соғыс ардагерлері мен оларды бағып қағып отырған жанашыр жақындары марапатталды. Айтулы күн қарсаңында облысымыздың барлық аудандарында осы мазмұнда шаралар өтті. Сонымен қатар мектептер мен жоғары оқу орындарының студенттері ауған ардагерлерімен кездесіп, көңілде сыза, жүректе мұзы қалған сонау жылдардың естеліктерімен бөлісті. Сегодня по традиции. Бүгін дәстүр бойынша ауған соғысына қатысқан әкелерімізді, ағаларымызды еске алуға жиналып отырмыз. Ал қазіргі таңда ортамызда көзі тірі жауынгерлерді ерекше құрметтеуіміз тиіс. Өткен жылы 30 жылдықты үлкен іс-шаралармен мереке түрінде өткіздік. Бұл күн ешқашан ұмыт қалмайды. Бүгінгі күні өңірімізде соғыс алаңында болған 768 ауған ардагері бар. Ал облыс орталығында 235 жауынгерден 191 адам қалған. Байболат Ерханов, Василий Вережников, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Облыс аумағында 2015-2017 жылдар аралығында жасөспірімдер арасында соңы өліммен аяқталған өз-өзіне қол салудың 41 дерегі тіркелді. 2018 жылы 8 оқиға орын алса, өткен жылы 4 жасөспірім өз-өзіне қол салған. Жеткіншектердің өмірден баз кешіп, түңілулеріне не себеп? Тілшіміз баяндасын. Арман осыдан бірнеше жыл бұрын, яғни өтпелі кезеңде өмірден түңіліп, өз-өзіне қол салмақ ойдың болғанын жасырмайды. Достар арасында сөзге келіп, соңы төбелеске ұласқан. Бірақ кейін ашуын ақылға жеңіп, ол ойынан бас тартқан. Мен мектепте оқып жүрген кезде түрлі үлкендердің тарапынан, үлкен сынып оқушыларының тарапынан әлім жеттікке сонымен қатар жалпы басқа өзім қаламайтын нәрселерді талап етіп, сонда әділетсіздікке көп ұшырайтынмын. Сол кезде енді адам болғаннан кейін, сол кезде енді кішкентай болдық па,
түрлі жаман ойдар ойыма келетін, түрлі сәтсіз жаман қадамдарға баруды ойлайтынмын, терең ойлайтын.